Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үйіне қой келеді. Ол кісі үйіне қой келсе бірінші ақылына салады. Ал біз нәпсіге саламыз. Қой келді дейміз. Айша анамыз да қуанады, қой келді үйімізге деп. Ал деп жаңағы қой сойылып, сосын мүшеленіп, сосын таратылатындай жағдайға келтіріп, Айша бер кел. Ақыреттің адамдары ғой. Мынаны пәленшеге қарай жібер. Мынаны пәленшеге қарай. Мынаны пәленшеге. Айша анамыз қызмет жасап жүр. Я Алланың елшісі, бір жауырын ғана қалды. Бір жауырын ғана қалды, я Алланың елшісі. Жауырыннан басқасы қалды ақыретте. Жауырын бізге қалды. Сондықтан әрбір келіп жатқан малды Алла тағала ана жаққа берген нәрсе сол арқылы жасайды ақыретіңізді. Солай келіскен саудада. Сосын мен сұрайтын болсам, Раббым осы 700, бұдан ары қарай артатын түрі бар ма? Кімге қаласа, пиғылдарына байланысты, ықыласы зор болса, шын мәнінде соны тілеп жатқан болса, сосын сол ісінде үздіксіз болып атса, арттырам одан да көбірек дейді. Қай дәрежеге дейді? Биғойри хисаб. Шексіз деген бір көбейтуім бар дейді. Сол саудаға кім кірем десе, жол ашық деп отыр Алла тағала. Міне сондықтан жаңағы аяттың соңғысымен аяқтайды. Лиуаффияхум, Алла тағала уджурахум, олардың күллі тілеген Алладан сауап сыйақыларын, сауаптарын барлығын толық беру үшін қиямет күні ешкім ешқандай зұлымдық көрмейтіндей, ваязидаху мин фадлихи, сондай-ақ өз кеңшілігінен тағы да беретіні бар Алланың. Иннаху ғафурун шакур. Шынымен де ол Алла сендердің күллі қателіктеріңді толығымен кешіруші. Егер осы саудаға кіретін болсаңдар, сондай-ақ ол шакур, сендердің күллі істеген тозаң салмағандай салиқалы амалдарыңа дейін алғысқа бөлейді. Алла тағаланың осы сипаттарына қатысты осы жақсылықтары баршамызға нәсіп болсын.